Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? 8-ші дәрістің тақырыбы тәрбиенің мақсаты, оның әлеуметтік тұрғыдан негізделуі. Тәрбие мақсаты бұл педагогикада ежелден талданып келе жатқан мәселенің бірі. Құл иеленушілік және феодалдық дәуірде басқарушы тап тәрбиені және оның мақсатын ашық түрде өз қажеттіліктеріне қарай бейімдеді. Ақыл-ой тәрбиесі тек ақсүйектердің еншісінде болды, ал қарапайым халық тек дене мен еңбек тәрбиесін қалыптастырды. Яғни, бір тап үстемдік етіп тұрған кезде тәрбиенің мақсаты сол үстемдік етіп тұрған таптың мақсатын сипаттайды екен. Көпке дейін тәрбиенің мақсатын құру абстрактілік, философиялық негізде іске асырылды. Сондықтан оның нақты және ғылыми негізделуін қажет еткен жоқ. Тәрбиенің мақсаты жайлы ежелгі грек философтарының еңбектерінде кездеседі. Олар да тәрбиенің мақсаты мәселесіне келген, соны сипаттаған. Мысалы, Сократ тәрбиенің мақсаты өз-өзіңді тану, аса құлықтылықты жетілдіру дейді. Ал Платонның еңбектерінде тәрбиенің мақсаты ақыл-ой, ерік және сезімді тәрбиелеу деп жазады. Аристотель болса, тәрбиенің мақсаты ақыл, ес пен ерік жігерді дамыту деген анықтама береді. Сол сияқты тәрбие мақсаты мәселесі ұлы педагогтардың еңбектерінде де кездеседі. Мысалы, чех халқының ұлы педагогы Ян Амос Каменский тәрбиенің мақсаты 3 бағытта болу керек дейді. Яғни ол өзіңді және қоршаған ортаны тану және Құдайға сыйыну. Ал ағылшын философы, ағартушысы Джон Лок былай дейді: тәрбиенің мақсаты джентльменді тәрбиелеу. Яғни джентльмен дегеніміз бұл өз істерін ақылмен және байыппен жүргізетін адамды қалыптастыру. Швейцар халқының педагогы Йоган Генрих Песталоцци тәрбиенің мақсаты адамның табиғи күш-қуаты мен қабілеттілігін дамыту деген анықтама береді. Тәрбие мақсаты мәселесі неміс педагогтарының еңбектерінде де кездеседі. Мысалы, Йоган Гербарт тәрбиенің мақсаты қоғамдағы белгіленген тәртіпті сыйлайтын, оған бой ұсынатын адамдарды тәрбиелеу десе, Адольф Дистервек тәрбиенің мақсаты бұл ақиқат, сұлулық және мейірімділікке өз ынтасымен қызмет ету деген анықтама береді. Тәрбиенің мақсаты мәселесі орыстың революционер демократтарының еңбектерінде де кездеседі. Мысалы, Белинский тәрбиенің мақсаты бұл крепостнойлық право мен патшалық саясатқа қарсы күрескерді тәрбиелеу дейді. Ал Герцен болса, тәрбиенің мақсаты қоғамдағы әділетсіздікпен күресетін, еркін ойлы, адамгершілігі мол, қайраткер, жан-жақты дамыған тұлғаны дайындау. Осы анықтамалардан байқағаныңыздай, әр заманда өмір сүрген философтары, ғалымдары, педагогтар, ағартушылар әртүрлі анықтама береді. Олардың беріп отырған анықтамалардың әртүрлі болу себебі сол адамдардың өмір сүрген қоғамымен байланысты. Сонымен, тәрбиенің мақсаты бұл қатып қалған, өзгермейтін құбылыс емес. Тәрбиенің мақсаты нақты тарихи сипатына қарай құбылмалы келеді, өзгеріп отырады. Қоғамның тәрбие мақсатын өз бетінше ойдан шығаруына болмайды. Тәрбие мақсатын тұжырымдауда міндетті түрде табиғат, қоғам, адамның объективті даму заңдылығына сүйену қажет. Сонымен, біз тәрбиенің негізгі мақсаты жан-жақты үйлесімді дамыған тұлға қалыптастыру деген қорытынды жасауға болады. Тәрбие мақсатын жалпы және жеке деп жіктейміз. Тәрбиенің жалпы мақсаты бұл барлық азаматтарда сапалы құндылықтарды қалыптастыру. Ал тәрбиенің жеке мақсаты жеке тұлғаны қалыптастыруды көздейді. Тәрбие мақсаты ол педагогикалық процесс пен қоғамның қажеттілігіне қарай өзгеріп отырады. Тәрбиенің мақсатын өзгертуге оған қандай факторлар әсер етеді? Соған тоқталайық. Тәрбие мақсатын анықтауда әсер ететін қажеттіліктерге баланың қажеттіліктерін жатқызуға болады. Сонымен бірге ата-аналардың, педагогтардың, білім беру мекемесінің және қоғамның қажеттіліктері әсер етеді. Ал тәрбие мақсатын анықтауға әсер ететін факторлар бұл әлеуметтік экономикалық жағдай, білім беру мекемесінің жағдайы, оқушылардың жас және дара ерекшеліктері және ұжымның даму деңгейі. Педагогика ғылымы
тәрбиенің мақсатын жеке адамды жан-жақты дамыту, әділетті қоғамды өз қолымен құратын және оны қорғай алатын етіп тәрбиелеу деп қарастырады. Қоғам өзгерген кезде қоғамдағы өзгерістер тәрбиенің мақсатын анықтауға да ықпал етеді дедік. Қазіргі кездегі қоғамдағы әлеуметтік және саяси өзгерістерге байланысты тәрбиенің мақсаты да өзгереді. Қазақстан Республикасының тәуелсіздікке ие болуы, қазақ тілінің мемлекеттік мәртебе алуы, білім туралы заңның, жастар саясаты туралы заңның қабылдануы тәрбиенің мақсатын қайта қарастыруды талап етеді. Сонымен 2015 жылы қабылданған тәрбие тұжырымдамасында былай деледі: тәрбиенің мақсаты жалпы адамзаттық және ұлттық құндылықтар негізінде жан-жақты және үйлесімді дамыған тұлға тәрбиелеу. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.